Елордада стратегиялық талдау бойынша оқыту семинар өтіп жатыр. Үш күндік семинар барысында сарапшылар талдау жүргізу тәжірибесімен бөлісет. Басқосудың мақсаты табысты жасырудың алдын алу, сондай-ақ терроризмді қаржыландыруға қарсы күрес саласындағы жаңа үрдістерді анықтайды. Оқыту процесінде тек теория емес, практикада қарастырылған. Жалпы қаржылық мониторинг агенттігі кірісті жасыруға қарсы ұлттық жүйенің әлеуетін сала мамандарының біліктілігін арттыруды жалғастыра бермек. Семинар Қазақстан мен Өзбекстандық мамандар үшін екі елге техникалық қолдау көрсету жөніндегі жоспар бойынша өтіп жатыр.